балалы болуға 1% болсын шанс бар ма? Сіздерде балалы болу мүмкіндігі 0%-ға тең. Бірақ шындық сол. Мен бедеумін. Қойыңдаш көңіл күй түсірмей. Бір жағынан бар ғой, балаң болмағанда жақсы келеді. Миың тыныш, рахат, Менде ше, жақсы тәуіп бар таныс. Оның алдына кіргендер бар ғой, көтермей шықпаған. Точно көтереді. Ой, Аллам-ай. Аллам-ай. Қалай әсер болды ма? Иә, грижам басылған сияқты. Жақсы әпке ем болсын. Жүріңдер, мен айтқан тәуіптің үйі осы жер ғой. Кімдер? Жүр біз кезекті кіре берейік онда, жақсы. Кете берсін, тура ішке кіресіңдер, сол жаққа қарай ғой. Білмейді. Әй, қайда? Өшірттеріңе қарамайсыңдар ма? Әпке, бұлардық серьезно еді, кіріп кете салсын. 80 жылдан бері бала сүйемей келе жатыр ше. Қайдағы 80 жыл ары кетсе 30-да ғой мыналарың. Әулетімен көтере алмай жатыр ғой бұлар. Айтып отырмын ғой, кіріп кете салсыншы. Біз де ауырып тұрмыз, біз кіреміз. Стоп, әпке. Сіздікі ары кетсе бір жеңіл желіп рак па шығар. По-любому біз кіреміз. Тем более киноның сценарийін өзім жаздым. Әлі біраз аңылдайсыз ба? Айта берсей. Біз сізге келген себебіміз мына кісілер бала таба алмай жүр. Бала? Бала таба алмай жүрсіңдер ма сендер? Болды, табамыз оны. Көріп тұрмын. Бала жоғалып кеткен. Ол достармен ойнап жүр. Табылады, уайымдамаңдар. Жүр. Сіз біз түсінбедіңіз. Мына кісінің әйелі көтермей жүр. Болды. Түсіндім. Көтермей жатыр ма? Онда былай жасаңдар сендер. Сет шығатын жерге барыңдар. Болмаса, бела айнасаңдар, любой жерде сет ұстайды. Тәуіп аға, тәке, бізді түсінбедіңіз. Сіз мүлде түсінбедіңіз бізді. Жоқ, түсініп тұрмын сендерді. Бала жоғалып кеткен. Звондаса әйел көтермейді. Сіз біз түсінбедіңіз. Біз сіз жақсы түсіндік. Әреке. Ақша ше? Ақша. Ақша ма? Бала табылған кезде аласыз. Бала. Әреке. Келдің ба? Әке, осы ішкеніңізді қашан қоясыз? Үй шықса осы уақытқа шейін шығатын еді ғой. Қойшы сен. Сен маған ақыл үйретейін дедің ба? Сен одан да бір шараға кеш бар. Жейтін бейтін бір нәрсе ал. Жан, сен жіберген тәуігің ештеңе өлмейді ғой? Менен сұрап тұр ғой не істеу керегін? Иә, кіріп шықтық. Я екіншісіне барамыз енді. Ұят болып қалмасын, точно білем ба? Пайдасы болмайды өл. Болды, табай. Хабарласың. Ареке, бұл жеріміз екен ғой. Басқа адрес екен ғой. Әйел екен ғой негізі. Ол қай жерде сонда? Kaçan geçe zor etersin sen meni nazlı gülüm. Hayat ayt, taqdir ay, qaysıq bay. Kaçan klient keler. Nege geldin der? Неге келгенде мына кісілер 8 жылдан бері бала сүйе алмай істемеген нәрсесі, бармаған жері жоқ.
соған сізге келдік. Болды. Тура адреске келдіңдер. Қайсысын көтере алмай жүрген? Так. Өзіңіз қалай ойлайсыз? Мына кісі күйеу ғой дейм. Демек, мына қыз. Базар жоқ. Көреген дегіз. Мен таңдап қалама деп уайымдап. Қазір жақсылап аластаймын. Содан соң қаны би әулиенің топырағына барып аунайсыңдар. Әкеме жазып қойыңызшы. Тағы да қарызға алмақшысың ба? Тоғды ғой дәптер уже қайттан ашу керек. Қарыздарын төлейтін ойларың бар ма өзі? Әкем төлейді жақында. Сенің алқаш әкең төлейді деп тұрсың ба? Төлеу үшін бірінші әкең ішуін қойсын. Бұдан былай ешқандай зат қарызға берілмейді. Ең болмаса екі нанды өл. Маған бұнан тегін келіп жатқан жоқ қой. Ақшаңды төле де қалағаныңды ал. Қаны би әулиенің туылған жері осы жер ме сонда? Иә, карта осы жерді көрсетіп тұр ғой. Көрші, әрекет. Енді кезек өзіңізде. Амал жоқ енді. Бала керек болса, аунайсың. Бірақ аунап жат, бағанағы тәуіптің айтқан сөзін естен шығармаңыз. Аунап жатқан кезде Қаны би әулиеден бала сұрайсыз. Ұмыт кетпеңіз. Жай аунағаннан шықпауы мүмкін. Кеттік. Негізі ше, кінә кімнен деді? Менен ғой. Мынау не үшін кетті? Ареке! Тоқта! Дұрыс па? Нормально. Үйіңе барсам жоқ екенсің. Осы жер екеніңді біліп, сразу келдім. Әкең саған ұрсы ма? Неге үйіңнен кетіп қала салмайсың? Қайда кетем мен? Бәрі менің кесуім. Сен не істеп қойдың? Негізі әкем дос айтады. Мен дүниеге мен үшін ең жақын екі адамның өмірін құртты. Бірінші анам дүниеде өтті, сосын әкем ішіп бастады. Тамақ іштің ба? Жоқ. Онда мына ақшаға тамақ ал. Көке, онлайн саудамен айналсам мен. Біраз уақыттан бері келіншек екеуміз сол шаруаны бастағанбыз. Арасында өзім курьер болып доставкамен апарып тұрам. Өзіңіз сияқты көке. Күн көрсін қамын деп жүрміз. Қазір жаман қиын болып кетті ғой, бірақ мәссаған. Жас отбасы деп үйге тіркелгенбіз, оның кезегі келем дегенше қайда. Уже просрочка, кредит, квартира деген айта алмаймын енді. 2 ай болып төлемегенмін. Хозяйка күнде звондайды. Айттым ғой, тағы да звондап жатыр олар. Амал жоқ, тіршілік. Бірақ бар ғой, сонда да.
көршімен тату болсаң жақсы дейді ғой. Өзімнің бүкіл мәселемді тастап қойып, бүгін көршімен шыққам. Адамға жақсы жақпайды бәрібір ше. Қанша жақсылық істесең де әйтеуір бір сәл жақтырмай қала ма, білмеймін, кішкене жақпай қалатынымыз бар. Көке, меніңше ана бір жерден тоқтап кетіңізші. Ары қарай өздері кете береді. Иә, мына бір жерде тоқтасаңыз болады. Ареге. Хабарласам ғой, мен бір шаруаларым бар еді. Осы жерден түсіп қалайын. Кешке хабарда боламыз. Рахмет көке. Танысқаныма қуаныштымын, жақсы. Аш жерсеңіз. Жақсы. Ей! Ей! Сен Мұраттың баласы емессің ба? Иә. Кел. Сен қақтан келіп отырсың? Жандос аға, сіз біздің үйден келе жатсыз ба? Иә, сендер жақтан келіп отырмын ғой. Жандос аға, енді біздің үйге келмеңізші. Не болып қалды? Келме деген соң келмесеңізші. Онда мен бармайтын болсам, онда маған арақ ақша бер онда сен. Ақша берсең точно келмейсіз ғой, иә? Точно келмеймін. Маған ақша берсең, вообще бармаймын үйлеріңе сендер. Бірақ еркекше сөзіңіз дедім. Еркекше ғой, тәтеңді білесің ғой, 500 теңге беріңіз. Давай, молодец. Әкеге сәлем айт, бармаймын үйлеріңе, вообще бармаймын. Арман, біз не істеп жүрміз осы? Біздің істеп жатқан нәрсемізден еш нәтиже шықпайды. Өзің де біліп тұрсың ғой. Біз бүгін кім болдық? Біз бүгін клоун болдық қой. Арман, ажырасайықшы. Иә. Ажырасайық. Сен айтқандай болсын. Мен басқа біреуге үйленейін. Екеуміз армандап жүрген бала туып берсін. Біріншісі ұл. Екіншісі қыз болсын. Мен жұмыстан келгенде әке деп алдымнан шықсын. Бақытты болайын. Иә? Мен бақытты болайын. Ал бірақ сен ше? Білмеймін, Арман. Бірақ сен мен ойламашы. Маған сен бақытты болсаң болды. Ал мен сол бақытты өмірдің ішінде сенімен бірге болғым келеді.
Самал. Біздің арманымыз көп еді ғой. Бірге бала сүйіп, бірге өсіреміз дегенің қайда? Маған бала керек дегенде, баламен бірге тастап кеткенің қалай? Арманымыз қайда, Самал? Мен сенің аманатыңа қарай алмадым. Кешірші мен, Самал. Кешірші. Мен сені сағындым. Мен сені сағындым. Мама, папаға шай келеді, жолырақ кетсін. Қас кеп қалам деген. Сен жорамадың ба? Үйден шығар жерін ма? Енді не істейміз? Жылап тұрсам да мен сені жұбатармын. Маған да келер тағдырым жылытар күн. Саған рахмет жары боп жүрген мендей бейшара күнә қырдың. Тағдырдың ашы екен ғой омына, шыдап жүрсің ыстығы суығына. Жүрегім байқұс өлеңім бастап кетті, қарамай Әке,